Өмір вокзал қайнаған базар секілді. Аңдамаған адасуы мүмкін. Өмір өзеннің арыны асау. Буырқанған ағысқа енуде, тоқтаусыз малтып арғы жағаға шығуда, адам атаулының маңдайына жазылған тағдыр. Күшің жеткенше, шамаң біткенше жүзесің. Қуатты толқынның құшағында тұншығып қалмас үшін тынбай тыпырлауға тура келеді. Әркім әліне қарай әрекет етіп, санасына орай сабылады. Қаншадан алмаңыз? 2 мыңнан пакет. Чилегі қаншадан? 2,5. Аласыз ба? Клубникіңіз қаншадан? Қайсы? Жоқ, мұнан емес. Ана клубникіңізді көрсетіңізші қанша? Ана 1000 теңге ма солын сол? Иә, местный, Қаскелеңнің клубникасы. Ой, қандай дәу. Бір бушада аласыз ба? Жаңа кісі алады ғой барсаңыз. Арғы 10 мың аласыз, женский алады. Әңіз. Алма 1,5-нан бола ма? Аласыз ба? Жоқ, рахмет. Жақсы, рахмет. О, қандай әрі. Алмадай. Өскемеге жеткенше мұнайдан жарылатын болдық. Өмір уақыт. Өткен шақ пен болашақтың ортасындағы қас қағым сәттерден құралатын тіршілік картинасы. Суретшінің қылқаламынан туындаған сан түрлі бояу үндестігінің симфониясы секілді. Қауышы мен табысу, досыңа жан сырыңды ақтару, бірде мұңайып, бірде шаттану. Соңында жастық өтіп, қарттығыңды қарсы алу. Японстар келді, біздің ен даладан күн батқанын көріп таңғалды. Көрмейді ғой. Бәке бар ма? О баста олар жетеу еді. Мәжит, Сайлаухан, Бақтыгерей, Абай, Құрмаш, Кенжебек, Жаркет. Кейінірек Хами мен Ербол қосылды. Өткен ғасырдағы 70-ші жылдардың басы. Алматы суретшілер училищесінде Қазақстанның 4 тарабынан жиналған албырт жастардың тағдыры табысқан. Содан бері жарты ғасырдан асыпты. Жаратушы құдіретіне адамның билігі жүрген бе? Алдымен Кенжебекті, одан кейін Сайлаухан мен Құрмашты өз құзыретіне алған. Шіркін, қандай азаматтар еді олар. Билегенде жер шары қоса дөңгеленетін Кенжекеңнің көңілі де даладай, кең пейіл мен аңжарқын жүрегіне бүкіл әлем сыйып кете беретін. Қанша жыл ғұмырын сарп еткен Құрмаштың 3 би атты монументі ақыры орнын тауып үлгермеді. Сайлауханның қаншама тер төгіп жасаған Қыз жібек деген монументі біреулердің көңіліне жақпай қалды ма екен, кім білсін, бәленбай жыл өткеннен кейін сүріп тастапты. Адам ғұмыры да, оның қолынан шыққан туындылар да өткеннің еншісіне қала бермек. Мәңгілік өшпейтін бір нәрсе бар. Ол терең құндылық негізінде қаланған адал достық. Өмірде жоқ достардың асыл бейнесі жер басып жүргендерінің жүрек түкпіріне жайғасып, бағасы уақыт озған сайын қымбаттай түседі екен. Досқа деген ол жерде құрмет те бар, ол жерде сағыныш та бар. Уақыт алыстаған сайын соны тереңірек бір түсінгендей дәрежедеміз, иә. Сағына бересіңдер.
повезет, не повезет, ғой ты. Ай, мама. Ты чё? Адам өмір шектеулі, алайда ұрпақ жалғастығы болған жерде өмір мәңгілік. Кенжекеңнің ғұмырын ұл жалғастыруда. Осыдан жарты ғасыр бұрын достар отбасыларының арасында тұңғыш болып дүние табалдырығын аттаған нәрестенің есімін Арман деп өздері қойған. Құрмаштың да шаңырағы сөнген жоқ. Назар есімді ұлы әке ұстатқан туды биіктен желбіретуде. Берік достықтың белгісі болсын деп, Сайлаухан өз ұлының есімін Құрмаштың ұлына ұқсатып Назар қойған. Сол Назар Сайлауханның рухын аңсап, елдің әр тарапынан жиналып келе жатқан достарды Өскеменнің вокзалынан құдды өз әкесі тіріліп келгендей тебірене қарсы алды. Не выгнали с поезда, я все время переживала. Можете хулиганить, вас выгонят. Проходите. Можно я чай? Дружба – это для избранных людей. Она не каждому дана. И когда я замуж вышла и узнала друзей Сайло, я все время была поражена, насколько они верны в дружбе друг другу, как они друг друга выручают. Сайло мог, действительно говорят, последнюю рубашку отдать для друга и сам пойти вглубь. Это у него было такое. Он высоко ценил. Сайлауханның достыққа деген адалдығы Надияға берілді мекен, әлде табиғат о бастан парасатты етіп жаратты ма кім білсін, ортамызға судай сіңген. Досымыз қаптаған қара торылардың арасынан қыз таппай осы сары шашқа көз салғанда ішімізден аздап қынжылғанымыз да рас. Жоқ, сары қыз қара қызға бергісіз болып шықты. Жарының да, қарт ата-анасының да, туған туыс дос жараның да тілін тапты. Шекесі торсықтай екі ұл тауып, ең бастысы ұрпағын қазақ етіп тәрбиеледі. Ол аз десеңіз, мұсылман дінін қабылдап, салт дәстүрді кейбір дүбара қазақтан артық ұстанады. Осы күні ойлап отырсақ, досымыз жар таңдағанда ұлтын емес, адами қасиетін таңдаса керек. Любовь, я не знаю, это какая-то вспышка, и кроме этого человека ты уже других не замечаешь. Лучше, чем Сайло, нету мужчин. Это самый прекрасный, это самый хороший муж. Это самый хороший человек. И когда его не стало, где-то на улице ходишь, там, в автобусе проезжаешь, в окошко смотришь. И если идет мужчина, бывает, что походка как у Сайло. У меня сразу же сердце бьется. И все время искала в толпе, Сайло искала в толпе. До сих пор ищу. 10 жыл өтті. Надя жан-жарын қалың топтың арасынан әлі іздеп жүр. Сағыныштың сарғайғаны болмаса, басыла қоюы екі талай терең сезім екен. Сайлауханды Надя ғана емес, достары, таныс туыстары, перзенттері де іздейді. Әр адамның өз әкесі әулие. Менің әкемдей, әкем ешкімде жоқ. Ол болмаса, қалай өскенімді елестете алмаймын, көзім елестете алмаймын. Назарды көріп, Сайлауды көргендей болдық. Әкесінен айнымайды. Мына сақалы болмаса, Сайлау сақал нетіп жүрген жоқ. Ешқашанда болған жоқ. Қалғаны беті, жүрісі, мінезі, бәрі екінші Сайлау кезіндегі. Сондай дауыс көтермейді, сөзі жай, мінезі де сондай жұмсақ, былай айтқанда. Но бірақ өзі бір шешіп, ұйымдастырып нетем десе, он түбіне жетеді. Он всегда прививал трудолюбие. Он хотел видеть своих детей, чтобы эти мальчики были на все руки полезные. Что бы они ни делали, он всегда от них требовал качественно, чтобы сделать. Пусть даже какая-то мелочь,
гвоздь забить, но это должно быть не криво, не как-то, а чтобы это было с душой, хорошо было выполнено. Бүгін біз атамның 10 жыл қайтыс болғанына байланысты алыстан келген қонақтарды күтіп, бүгін міне сірне даярлап жатырмыз. Біздің атамыз өте сондай мейірімді, ақ көңіл, ақ жарқын кісі болған. Осынау жарық дүниеге сыймай кеткен үш достың үшеуінің де сүйегін жаратқанның өзі ерекше қоспадан жасаған-ау деп қалатынбыз. Кенжекеңнің жүрегі тархан болатын. Мына дүние өзінің кең пейілі секілді шетсіз, шексіз деп ойлайтын ол. Бірақ адам баласының пешенесіне жазылған шектеулі дүние тарлық етті. Құрма жарқал жігіт болатын. Таудай талант иесі өз күшіне тым сенімді еді. Бірақ мына жалғанның жаукешті қаһарына төтеп бере алмады. Сайлауханның ішкі мәдениеті қамшының сұлу өріміндей еді. Қарапайым, адал, кішіпейіл, бекзат болмыс жер жаһанды мейірімімен нұрландырғысы келген. Бірақ адам баласының мүмкіншілігі шектеулі еді. И насколько был он культурный, оказывается, культура – это врожденная, ее нельзя приобрести. Походка у него всегда была легкая, вот эта прямая спина, поднятая голова. Может быть, за это я его вначале и увидела, и полюбила. Он не ходил, он просто летал все время. Гүл адамға жұпар сыйлайды, жұпар арқылы қуаныш сыйлайды. Мен атам да солай жұпар шашып тұратын. Бізді әрқашан қуантып, бізге бақыт сыйлайтын. Осындай гүлдерді жақсы көретін. Өзі бақшасында қызыл раушан отырғызып, күтіп, қыста оны жауып, қысқыға дайындап, керемет бір кездер болатын. Праздниктерде бізге гүл сыйлайтын, туған күн болсын, қандай мереке болса да, бізбен бірге болысып, дастархан жайысып, қонақтарды күтіп, тік тұратын бұл кісі. Сол күндерде өте қатты сағынамын. Енді атамды еске алсақ, көзімізге жас келеді. Өте керемет, сондай мықты адам еді. Тектіден текті шығады дейді. Маралихадағы салған ағаш үйлердің сол Шәрәпи атамыздың балтамен соғып, банан 4 қырлығы отырып тұрып, үйлердің салған үйлер келгі әлі бар. Сәкең 8 қырлы, 1 сырлы азамат деп айтуға толық мүмкін. Қысыман. Бұл өмірден Сәкең орып тұрып орын алған азамат. Ол сезімтал, жаңа айтып кеттің, дауысын еш уақытта көтермей, сондай байыпты сөйлейтін. Әкесі жарық сондай болатын енді. Арман көбек екеуміздің жалғастырады. Айттым ғой, өзінің өмірден ойып отырып орын алған, еш уақытта Сәкеңнің ол өлмейді, жолдастары бар, бұғын Қазақстан білет. Адамға адам керек, араласу үшін. Онсыз тірліктің реңі солғын тартады. Ал нағыз достықтың жөні бөлек. Өйткені бұл адами кодтың рухани символы. Материалдық құндылық сол адами кодтың мазмұнын сұйылта түседі. Қамалы берік достықтың негізінде рухани құндылық жатады. Яғни терең сыйластық бар. Мұндай достар адам баласы Тәңірдің ғажайып жаратылысы, 18 ғаламның бір бөлшегі екенін ұғуға, осынау ғажайыптың құпиясына бойлауға тырысады. Бірін-бірі қандайда бір терең құндылықтың деңгейінде көруге, түсінуге, сол деңгейде кездесуге тырысады. Кездесе алса, ондай достық тағдырдың кез келген сынағына төтеп береді. Абайды Астанадан, Хами, Ербол, мен үшеумізді Алматыдан, Бақтыгере мен Қалжанды Атыраудан, Жаркенді Балқаштан, сонау шығыста жатқан Өскеменге жинап апарғанда, жарты ғасырға жалғасқан берік достықтың өзегінде өрілген
терең құндылық еді. Когда уходит твой близкий друг, с кем прошла твоя молодость, с кем ты не забывал общаться, с кем делился и горем, и радостью. И когда какой-то друг уходит, это как будто уходит твоя частица жизни. В момент, когда он умирал, его сознание еще, он в сознании был, но у него дыхания уже не было, у него сердце практически остановилось. И я ему сказала, что я всегда буду с тобой рядом. Ничего не бойся, я всегда буду рядом с тобой. Я вот так его отправила. Поэтому я до 40 дней приняла сам. И рядом на могилке место оставила. И рядом, чтобы лежать. Надяның көкірегінде бүршік жарған ұлы сағыныштың жалыны лап етіп барып басылды. Басылады әрине, уақыт емші. Дүние шыр айналып тұр. Бәрі өзгереді. Өзгермейтін бір ғана нәрсе бар. Ол мәңгілік тіршілік. Және бір нәрсе бұлжымауы тиіс. Ол мәңгілік тіршіліктің арматурасы адами құндылықтар. Адами құндылықтар атом секілді, бөлінбейді және үнемі қозғалыста болады. Оны қозғалысқа түсіретін ұрпақтар жалғастығы. Адам баласы тіршілік дөңгелегін тоқтаусыз айналдырып, зіл батпан салмағын көтеру үшін жаралған. Осыншама жүкті қалай көтереді деймісіз? Көтереді. Адам болмысында атом бомбасының қуатынан да зор адами құндылықтардың коды бар. Сол кодтан жаңылмаса болғаны, жалғанның жарысында шашауына шаң жұқтырмайтын болады.